Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид, сурдодрамада Марат Жақсылық. Бүгінгі хабарда көретіндеміз. Облыстағы эпидахуал тұрақтана бастады. Бүгін аймақ әкімі Амандық Баталов аудан қала әкімдерімен селекторлық кеңес өткізді. Үй кезегі жылжып жатыр. Қапшағайда көп пәтерлі үй құрылысы аяқталып, 30 отбасы баспаналы болды. Квартира сыйлаған азаматтарға, жомарт жандарға өте алғысым шексіз. Залалсыздандыру қауіпсіздік кепілі. Өңірде жаппай дезинфекция жұмыстары қайта жанданды. Күнделікті күнде екі рет жуылады көшелер. Ақжолтай хабар. Қапшағай қаласының 30 отбасына пәтер кілті табысталды. Жергілікті кәсіпкерлер мен меценаттардың қаржыландыруымен көп балалы отбасылар мүмкіндігі шектеулі жандар үйлі болды. Марат Абдылдаев осы бір қуанышты сәтті ұзақ жыл күтті. Бүгінге дейін жалдамалы пәтер жалдап келген. 17 жылдан соң міне өз үйіне кіріп отыр. Пәтері су жаңа, 3 бөлме, 75 шаршы метр. Квартира сыйлаған азаматтарға, жомарт жандарға өте алғысым шексіз. Басқа да артымызда пәтерсіз жүрген азаматтарға, азаматшаларға біздің жолымыз берсін, оларға да осында біз сияқты бізге көмектескенде жомарт азаматтар кездесіп келешекте оларда пәтерлі болсын. Дифт Груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Теңіз Тауэрс тұрғын үй кешенінің құрылыс жұмыстарын осы көктемде аяқтаған. 70 пәтерден тұрады. 30 пәтері жағдайы төмен көпбалалы отбасыларға, бірінші екінші топтағы мүгедектерге берілді. Алдағы жоспарларымыз 4-ші мөлтек ауданнан тағы да келесі нысаналарды бастасақ деген ниетіміз бар. Жалпы осы Қапшағайға болашақта бір 250 пәтерлі үй соғатын мақсатымыз, ниетіміз бар. Жалпы Теңіз Тауэрс тұрғын үй кешені 7-20-25 бағдарламасы бойынша бой көтеріпті. Ал мұндағы пәтерлерді Энновес Күнқуат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қаражатына сатып алып, кезекте тұрған мұқтаж жандарға табыс еткен. Рахат Рахымжанов, Степан Мирешко, Жетісу арнасы. Елімізде соңғы екі апталық карантин оң нәтиже берді. Республика бойынша эпидахуал 2%-ға төмендеді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Алексей Цойдың ақпарынша шұғыл шаралар нәтижесі бойынша бүгінгі таңда ауруханалардағы жалпы төсек орын қоры 30-да 4 мыңнан 49-да 7 мыңға жетті. Инфекциялық және провизорлық стационарлар 2 мыңға жуық тыныс алу құрылғысымен қамтылған. Алдағы уақытта тағы 4 мыңы сатылып алынады. 21 мыңнан астам төсек орын оттегі, 6237 орын оттегі концентраторларының есебінен қосылады. Жедел жәрдем бармайтын шалға елді мекен тұрғындарына көмек ретінде 1493 мобильді бригада құрылып жұмыс бастады. Бұл алғашқы көмекке қажеттіліктің 94%-ын жабады. Бұдан бөлек дәрі-дәрмек тапшылығы да әлі толық жойылған жоқ. Осы орайда үкімет басшысы СК фармацияға осы айдың соңына дейін қажетті препараттарды сатып алып, қосымша бір айға жететін көлемде өңірлерге бөліп беруді тапсырды. Сапалы әрі қолжетімді толық көлемдегі медициналық көмекті әсіресе ауылдық елді мекендерді қамтамасыз ету бойынша бірқатар шаралар қабылдауымыз қажет. Әкімдіктер тамыздың соңына дейін өңірлердегі ауруханаларды өкпені жасанды желдету аппараттармен қажеттіліктерге сәйкес қамтамасыз етсін. Екінші, денсаулық сақтау министрлігі әкімдіктермен және ауыл шаруашылығы министрлігімен бірге шілденің соңына дейін өңірлерде ветеринарлар зертханалар базасында коронавирусқа тестілеу жөніндегі жұмысты ұйымдастырсын және кадрлармен жасақтасын. Үкімет отырысынан соң облыс әкімі өңірдегі эпидахуалды пысықтады. Аудан қала әкімдерімен онлайн байланысқа шығып, карантиндік шараларды тиісті атқарылуын сұрап білді. Санитарлық талаптарды сақтауда салғырттық танытқан бірқатарына нақты тапсырмалар берді.
Облыста эпитахуал жақсарып келеді. Соңғы тәулікте 300-ден аса жетсулық індеттен айығып шықты. Бүгін ертең тағы бір тобы үйлеріне шығарылады. Демалыс күндеріндегі локдаун өз нәтижесін берді. Көшедегі артық жүріс тұрыс тоқтады, ойын сауық тыйылды. Халықтың тәртіпке бойұсынуы вирустың таралуын аз болса да тежеді. Облыс әкімі осы қарқынмен сақтық шараларын жалғастыру қажеттігін айтты. Онлайн байланысқа шыққан әр ауданнан эпид жағдайды сұрап білді. Талғырауан бойынша 212 адам барлығы ауырған, 178-і бессимптомный. Осы аптада демалыс күндерге қатаң локдаун режимін пайдалансақ деген ұсыныспен қазір санитарлық врач шықты. Мегаполис маңындағы аудандарда жағдай тұрақты болғанмен, Талдықорған текелі қалалары мен Қаратал ауданында жағдай оңалмай тұр. Әсіресе шағын халқы бар Үштөбеде індеттің ілмегіне іліккендер 107-ге жеткен. Оған санитарлық талаппен түсіндіру жұмыстарының ұтымды ұйымдастырылмағаны себеп. Текеліде де осы көрініс. Өткен аптада ғана пост қойылғанымен ахуал қуантарлық емес. Амандық Баталов орынбасары мен облыстық арнайы штабқа шұғыл тапсырма берді. Қазір облыстағы эпидемиологиялық ахуал бойынша Қаратал ауданы мен Текелі және Талдықорған үшеуі қауіпті аймақ болып тұр. Қаратал шағын аудан болғанымен індетті жұқтырғандар саны жоғары. Қажет болса арнайы барып, індеттің қайдан таралып, қалай өршіп жатқан анықтаңыздар. Халықпен кездесіп, түсіндіру жұмыстарын жан-жақты жүргізу керек. Өңірде қазір туристік нысандар жұмысы қызып тұр. Десе де арқаны кенге жаятын кез емес. Сондықтан әкім Қапшағайдан Бақанасқа бұрылатын жерге пост қою керектігін ескертті. Себебі аң аулап, демалысқа шығатындар карантинге қарамастан әлі де бар. Сол сияқты Қапшағайға Алматыдан келіп, кәсіпорындарда жұмыс істейтіндерді де уақытша тоқтата тұру керек. Біздің ең басты міндетіміз халықты қорғау, дәрігерлерімізді сақтау. Өздеріңізге белгілі, президент коронавируспен күресте ауыл тұрғындарына көңіл бөлуді тапсырды. Сондықтан стационарларды төсек орын және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіп, тест арқылы індетті анықтап, анықталған пациенттерді емдеп шығаруымыз керек. Ең бастысы да осы болуы тиіс. Қамжат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, жетсу арнасы, Талдықорған. Облыс аумағын дезинфекциялау жұмыстары қайта күшейтілді. Аудан қалалардың барлығында залалсыздандыру шаралары жүргізіле бастады. Әсіресе адамдар көп шоғырланған жерлер жіті залалсыздандырылуда. Натрий гипохлорит ерітіндісімен көше, тротуарлар, балалар және спорт алаңдары, сауда орындары мен көп қабатты үйлер аумағы дәріленіп жатыр. Талдықорғанда дезинфекция шаралары күн сайын кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Көп қабатты үйлер, қоғамдық орындар, ауруханалар мен емханалардың іргелес аумақтары жіті залалсыздандырылады. Көлік және жаяу жүргіншілер жолдары да назардан тыс қалмайды. Санитарлық тазалық шараларымен қаладағы 753 тұрғын үй мен 275 аула тегіс қамтылмақ. Оған 9 арнайы техника мен 30 адам жұмылдырылған. Дезинфекция күндізгі уақытта ғана емес, түнде де жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда Талдықорған қаласы бойынша бізде Восточный микрорайон, Қаратал, шағын аудандары. Қазір облыс больница жаққа қарай кетеді. Қабанбай көшесіне жоғары қарай күнделікті, күнде екі рет жуылады көшелер. Обработка жасалып отқан дворлар, детские площадки, спортивные площадки. Санитарлық шаралар облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес барлық аудан қалаларда күшейтілді. Санитарлық тазалық аумағы 21 миллион шаршы метр. Облыс әкімдігінің резервінен өңірді дезинфекциялауға 330 миллион теңге қаржы бөлінген. Аймақ бойынша барлығы 60-тан астам арнайы техника тартылды. Онымен 35 жеке кәсіпкерлік субъектілері жұмыс істейді. Олармен 194 миллионнан астам сомаға келісімшарт жасалған. Жергілікті билік аймақ тұрғындарын профилактикалық шараларына түсіністікпен қарауға шақырады. Өйткені бұл іс ең алдымен халықтың саулығын қорғауға бағытталған. Әмина Құдайберген, Евгения Присяжная, Абылай Құттықбай, жетсу арнасы.
Алагөл ауданында үй карантиндегілеріне медициналық көмек көрсетілуде. Яғни жергілікті емхана қызметкерлері күніне 100-ге жуық тұрғынның үйіне барып, аурудың алдын алу бойынша емдік шараларын жүргізеді. Аудан бойынша бұл мақсатта 25 мобильді топ құрылған, құрамында 130 маман бар. Бұл бригадалар ауыл-ауылдағы шақыртуларға шығады. Ауырған адамдардың дене қызуын өлшеп, пневмониядан күмәнділеріне үй жағдайында ем-дом жасайды. Асқындырып алғандарын ауруханаға жеткізеді. Сондай-ақ олар тұрғылықты халыққа телефон арқылы консультативтік кеңес береді. Халыққа айтар насихаттары бір. Ауыра қалған жағдайда емханаға келмей, дәрігерді үйге шақыртқан қауіпсіз. Контакт азайған сайын індетті жұқтыру қауіпі азаяды. Бұл кісілер өзінің участковый медсестралары арқылы, немесе участоктік бөлінген дәрігерлері бар, әрқайсының сол бөлінген дәрігерлерін арқылы байланысқа түседі. Жалпы мобильдік топ бойынша осындай қауіп-қатер тобындағы адамдарды қараймыз. Жалпы өздері де хабарласып тұрады, бізге жағдайларын айтып тұрады. Әркім өзінің жаңағы участкесі бойынша хабарласады ғой, ауырған кісілер. Дәрі-дәрмекпен қамту жағы жаңағы диспансерлік есепте тұрған кісілер дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілуде толықтай. Сахарный диабет, гипертониялық аурулар бойынша, солар бойынша жалпы қамтылуы жақсы. Айта кетейік, коронавирустың етек алуына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында ауданда залалсыздандыру жұмыстары күшейтілген режимде. Дезинфекция жұмыстары күнделікті атқарылады. Мамандар әсіресе адам көп жүретін алаңдарға, автобекет пен қоғамдық көліктерге, сонымен қатар барлық ғимарат маңына санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізеді. Елімізде педагогтерге арналған қашықтан оқытуды үйренемін атты тегін оқу басталды. Онлайн курстың еліміздің барлық мұғалімі, оның ішінде жоғары оқу орындарының педагогика мамандықтарында оқитын студенттері де жыл соңына дейін тегін өте алады. Курс бағдарламасы интернет сервисімен жұмыс істеу дағдыларын үйретуге бағытталған. Онлайн сабақтарды жоспарлау мен тарату, виртуалды мұғалімдер кабинетінде жұмыс істеу, Қазақстандық білім беру платформаларында оқушылармен және ата-аналармен жұмыс істеуді ұйымдастыру дағдыларын үйретеді. Курс 18 мыңнан астам мектеп директорлары мен мұғалімнің онлайн сауалнамасы бойынша, сондай-ақ өткен оқу жылының 4-90-дағы 300-ден аса онлайн сабақта бақылаудағы зерттеу нәтижесіне әзірленді. Курс ұзақтығы 40 оқу сағаты. Онлайн курс сізге оқушылардың шабытын оятып, оларды қашықтан оқыту үдерісіне тартуға жәрдемдеседі. Онлайн курстың әр тақырыбында өз бетімен оқуға арналған әлеуетті материалдар мен ресурстар қамтылған. Сіз өз қалауыңыз бойынша кез келген уақытта өзіңізді кәсіби дамытуға арнап оқи аласыз. Жағымды жаңалық, COVID-19 ауруынан жазылған науқастардың үлесі 60%-ға жетті. Тәулігіне коронавирус жұқтыру өсімі 4%-дан 2,1%-ға азайды. Жедел жәрдем шақырту 23%-ға, провизорлық төсек орындардың жүктемесі 20%-ға, жансақтау бөлімінің жүктемесі 6%-ға төмендепті. Әйтсе де соңғы тәулікте індет құрығына тағы да 1630 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 74 мыңға жуық. Оның 45 мыңдайы дертті жеңіп шықса, 585-і көз жұмған. COVID-19 жұқтырғандардың 60%-ы ауруынан жазылды. Індет дес бермей тұр. Бүгінгі күнде әлемде 14 миллион 800 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 613 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып жатыр. 8 миллион 900 мың адамды айықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Грекия тұрғындары да дүкенде маска тағуға міндетті. Ережені бұзғандар 150 евро айыппұл төлейді. Мұнда бірінші шілдеде шетелдіктер үшін шекараны ашқаннан кейін коронавирусты жұқтыру дерегі артқан. Індет жұқтырғандардың жартысы сырттан келгендер. Осы айдың басынан бері 100-ден аса туристтің коронавирусқа тапсырған тесті оң нәтиже көрсеткен.
Туризмы тұралыған Конго халқы күн көріс үшін горилланы қырып жатыр. Бұл елде коронавирустың таралуы браконьерліктің белең алуына келді. Эпидемия басталғалы елдің Вирунга қорығында тау горилларын заңсыз аулау деректері көбейген. Оған ұлттық саябақтың карантинге жабылуы мен жергілікті жұрттың табысынан айырылуы себеп. Айта кетейік, бүгінде әлемдегі тау горилларының жартысы осы Вирунгада мекендейді. Олар жойылып кетудің алдында тұрған жануарлар қатарында. Біріккен Араб Әмірлігі Марсқа ғарыштық зонд жіберді. Аль-Амал атауын алған құрылғы көкке Тани-Гассима ғарыштық айлағынан ұшырылды. Мухаммед бин Рашид ғарыш орталығы және Колорадо ғарыштық физика университеті құрастырған зонд 7 айдан соң, яғни 2021 жылы, қызыл планетаға жетеді деген жоспар бар. Бұл миссияның мақсаты атмосфера, климаттық жағдай және жыл мезгілдерінің ауысуын зерттеу. Құрылғы онда 687 күн болып, Марстағы ауа райы және құмды боран түзілетін атмосфераның төменгі қабаты зерделейді. Бұл процесс видео арқылы бақыланады. Кемеге арнайы 3 камера орнатылған. Жобаның жалпы құны $200 миллион. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. 5 тонна жалған алкоголь өнімі тәркіленді. Облыстық экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері Алматы Қапшағай тас жолында заңсыз спирт тасымалдаған Мерседес маркалы жүк көлігін ұстады. Тінту кезінде құрамында спирті бар 5 литрлік 1000 бөтелке тәркіленді. Анықталғандай рұқсаты жоқ өнімдер облыстың 27 жастағы тұрғынына тиесілі. Қазір аталған дерекке қатысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық қажетті сараптамалар тағайындалып, одан кейін спирт өнімін Алматы облысы әкімдігінің денсаулық сақтау басқармасына беру мәселесі шешілетін болады. Тек өткен жарты жыл ішінде департаментпен жалған алкоголь өнімді сатудың 5-тен астам ұқсас фактілері анықталды. Қылмыстық істер аудан және облыстық сотқа жауапкершілікке тарту үшін жіберілген. Алматы облысында жан түршігерлік көлік апаты болды. Салдарынан бір адам қаза тапты. Жедел көмек арқасында 3 азамат аман қалды. Жол көлік оқиғасы 18 шілдеде сағат 20:05 шамасында Алматы Өскемен тас жолының 548 шақырымында болған. Газ тасымалдайтын көлік солтүстік бағытта қозғалып келе жатқан ЗИЛ маркалы жүк көлігі және Пежо 307 маркалы автокөлігімен соқтығысқан анықталды. Газ тасымалдайтын көлік тағы 2 көлікпен қақтығысыпты. Кейін ЗИЛ көлігі жол жиегіне шығып аударылып кеткен. Бірнеше минуттан кейін газ цистернасы жарылып толықтай жанған. Жарылыс боларын болжаған полиция қызметкерлері бірден жүргізушіні құтқарыпты. Зардап шеккендер ұшырал ауруханасына жеткізілді. Бұл жол көлік оқиғасынан патрульдік қызметкерлер де жарақат алды. Дегенмен қызметтік міндеттерін толықтай орындады. Жедел жәрдем келгенге дейін зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетіп, қауіпсіздік шараларын жүргізген. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі, яғни абайсызда адам өліміне әкелген жол көлік апаты бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Облыс аумағында 680 мұзды көл бар. Оның 239-ы сел қаупын туғызуы ықтимал. Олар қай елді мекендерде орналасқан? Қазіргі күйі қандай? Су ағарлары ауыстырылған ба? Тілші тарқатсын. Қазір шіліңгір шілде мұздықтардың еру кезеңі. Осы орайда қаз селден қорғау қызметкерлері Жоңғар Алатау жотасының қауіпті мұзды көлдерін аралады. Су ағатын құрылғыларды ауыстырып, су бұру арналарын тазартты. Сондай-ақ Сарқан, Ақсу, Бүйен және Қорғас биік таулары көлдерінің еру көрсеткішін анықтады. Мамандар су басу қауіптілігінің алдын алу біздің бірінші міндетіміз дейді. На территории Алматинской области 7 рет аэровизуалды зерттеу жасалды. Бұл қауіпті учаскелерде 60 бекет орнатылған. Егер жағдай нашарласа, біз қосымша белгілейміз. Біздің қызметкерлер олардың жағдайын тұрақты түрде қадағалайды. На сегодняшний день на территории Алматинской области Алматы облысы аймағында 0 градуста изотермай 3243 тереңдікте орналасады. Бұл биік таудағы қардың еруін байқатады. Бұдан келер еш қауіп жоқ. Жағдайдың бәрі департамент бақылауында. Күнделікті тексеріс жүргізіліп тұрады. Су тасқынының бірінші кезеңі өтті, бірақ босаң суға әлі ерте дейді мамандар. Таулы жерлерде жауын шашын салдарынан су деңгейі көтерілу ықтимал. Бұл тау бөктеріндегі елді мекендерге айтарлықтай қауіп туғызбақ. Қазіргі уақытта осы 18-ші мариналық көлде бізде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Су деңгейін төмендету жөніндегі жұмыстар. Жетісу алатаудағы өтіп қауіпті 20-дан аса қауіпті өзендер бар. Барлық ол өзендер біздің бақылауымызда. Деңгейін енді 5-6 метрге дейін төмен түсіреміз.
сол үшін жаңадан сифондар қосылады, жаңадан сифондар қосылады, и жару жұмыстар жүргіледі осы көлдерді, қауіпті көлдерді. Зерттеу қорытындысы бұл аймақтағы сел тасқын және көшкін жағдайы тұрақты екенін дәлелдеді. Сала мамандар зерттелген көлдердің шаруашылық нысандары мен инфрақұрылымға қауіп төндірмейтінін айтады. Медет Жұмабай, Дамир Анитов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді ағайын, бүгінге айтар ақпарат тізбегі осындай болды. Келер күн қауышқанша, аман сау болыңыздар.